Алматыда электр скутерлерін, мотоциклдер мен мопедтерді қауіпсіз жүргізуге арналған жастар акциясы ұйымдастырылды. Қала әкімдігі мен полиция департаменті мұрындық болған іс-шараға аумақтарды тұрақты дамыту қауымдығы қолдау көрсеткен. Оның аясында келушілерге тест-драйв шеберлік сабақтары сынды арнайы бағдарламалар қарастырылыпты. Алматы қаласында 413 жол көлік оқиғасы орын алды. Көбінесе біздің жаяу жүргіншілерден осы самокат жүргізушілері, мопед жүргізушілеріне көптеген шағымдар кеп түсіп жатады. Тротуармен жаңағы белгіленбеген жерде жүруге рұқсат етілмеген жерде жүреді деп. Сондай-ақ қатысушылар шерингті компанияның өкілдерімен тілдесіп, заңнамамен танысты. Айта кетей, мегаполисте жол көлік оқиғаларының алдын алуға, зардаптардың ауырлығын азайтуға бағытталған жұмыстар күшейді. Мұндай шаралардың маңызы зор. Себебі қалада тәртіпсіздік жиі байқалады. Көбісі құжатсыз жүреді. Сондықтан мен әр мопедті тіркеуге алудың маңызын жиі көтеріп көлемін. Осындай түсіндірме жұмыстары да жүргізілу керек. Әрі заңды мүмкіндігінше қатаңдатқан жөн.